Ауған соғысы ардагерлері өңірлерді аралап, жас буын өкілдермен кездесулер өткізуде. Батырлардың бас қосуы Байзақта да болды. Ауданға қарасты Жетібай ауылының оқушылары ауған соғысы ардагерлерін концерттік бағдарламасымен қарсы алды. Өз кезегінде ел ағалары жас буынға бойдағы отансүйгіштік қасиетін оятып, әсерлі әңгімелер айтты. Мектеп оқушылары ардагер ағаларды құрметпен қарсы алып, атаулы күндерімен құттықтады. Әуелі ауған жерінде шейіт болған азаматтарға бір минут үнсіздік жарияланды. Артына мектеп түлегі, әрі соғыста ерлікпен қаза тапқан Қайрат Сүлейменовтың естелік тақтасына гүл шоқтары қойылды. Білім ошағының ұжымы дайындағы мерекелік кеште өрендер өнерлерін ортаға салды. Балғындар патриоттық тақырыптағы әндерімен, өлеңдерімен тамаша қойылымымен жиылғандарды тебірентті. Бұл жарияланбаған, ойыннан өрт шыққан соғыс. Бұл Америка мен Кеңестер одағын сол кездегі өздерінің қару жарақтарын тексеру мақсатындағы ойыннан шыққан соғыс деп айтамыз. Халыққа, елге рахметімді айтып, осы мерекеде мереке болсын, ел жұртымызда қайтадан соғыс болмасын, тыныштық болсын деп тілеймін. Кеңестіктер үшін 10 жылға созылған қан майданда Жамбылдан 2000-нан аса жауынгер аттанған. Елге тек тең жартысы аман оралған. Соғыс ардагерлерімен кездесуден көпшілік алған әсеріміз ерекше дейді. Біз ауған соғысына қатысқан ардагерлерді көрдік. Олардың қандай мықты, қандай қайсарлы екенін, олар өздерін отанды қорғау үшін өздерін кедейлерін оққа тосқан. Біздің Қайрат Сүлейменов атамыз сол ауған соғысына барып қайтыс болған. Мен өскенде отанымды қорғауға әскерге барамын. Сол жақта мен де осы ағаларымыз сияқты отанымызды қорғаймын. Тағылым ол жүздесуде ардагерлер жас өрендерге қанды қырғынның қиындығын айтып, заманның қиын кезеңін ұғындырды. Еліміздегі тыныштық пен татулық біздің ең үлкен байлығымыз екендігінде жеткізді. Назима Дәрменқызы, Байзақ ауданынан.